Ё-моё, келдік па, е? Е, Мына жерде не келдік істейміз? қой кеше. Е, мына зомби пингвиндер ма, зомбилер ұрып қойма. Так, короче, хей, барлықтарыңа сәлем, достар, сіздермен бірге бұл Ринат. Че там, қалайсыңдар, достар, қалайсыңдар, че там? Достар, видео басталмастан бұрын давайте арнаға тіркеліп, тез тез 2000 подписчик, достар, тез тез жетейік. Короче, біздер дейтін мына жерде, в общем, атқа Незер әлеміне кірген болатынбыз, в общем. Кеттік, нуб. Не істейміз? Короче, андай пиглиндер табу керек бізге, андай бөлек пиглиндер ше, андай. Короче, осы қамал табу керек десей. Е, қамал табу керек, и потом золото бар ғой, соған пиглиндер басқа затқа ауыстырып береді ғой. Е, бопты онда, кеттік, жарайды, тез тез кетіп қалайық. Тоқта, е, күтейін мен, е, қай жаққа кетіп бара жатсың? А. Ойбай, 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 көтім жанып кетпесін мына жақтан. Так, достар, че там, қалайсыңдар? В общем, біздің скайблок дейтін сендерге ұнап жатыр екен. Кеттік. Ринат. А? Жылай бермеші, көтің жанса бір жанады да, күнде жанып жатқан секілді ой. Ой, скайблок, скайблок, э, мақұл. Так, көттен шығайық, көттің әңгімесінен. Қай жаққа қарай барамыз? Шығайық дейсің ғой. О, ана остров емес па, не? Кеттік. Ана жақта андай шарик лақтыратындар, қан ішпесін, е, нуб. Ана спавнымызды таппай қалмайық, е, нуб. Уайымдама, ауамен. Болды онда. Так, біздерге тез тез тауып алды. Мен нуб дейтін кәдімгі алдын алды артына қарамай кетіп басып бара жатыр. Оналар пингвин емес па, айтпақшы, шошқа ма или? Е, білмеймін. Так, кетіп қалайық. Қай жаққа барамыз енді ана жерде? Ебам, әлемді Е, аш, достар. Да, мына қаш, қаш. Қаш, қаш. Ойбай! Ей, сен алып қойдың ғой сен. Алтынды лақтыр, алтынды лақтыр, алтынды лақтыр, лутыңнан алтынды лақтыр, ені басса, алтынды лақтыр тез тез. Лақтырдым ба? Лақтырдым, менде пинг болып отыр. Е, қарай, ал алды анау. А, көрдің всё. бе? Алтын алып Алды. қойдым ба, не мен? Алтынды, иә, алтын енді ауыстырып берейін деп жатқан, алып қойдың ғой сен. Немен Сен ауыстырайын деп артынан. бара. А, сен не, бір бәле сатып алайын деп жатырмын? Қаш, қаш, қаш. Не үшін? Ұрмай, конкретно Ринаттай мал. Не болып кетті өзі? Менде пинг болып отыр, достар, әлем қатып жатыр менде жаман. Мен ұрып жатырмын ба, не? Е, өлтіріп тастадың оны уже, сен ұрып жатқан. А, все. Так, короче, біздерге, о, все. Кәне, е, ана замок қайда? Мына жақта жүр. Ох, Е, ема. Е, тоқта, тоқта, ана бас киімді шеш, бас киімді шеш те, ананы киіп ал. Алтын бір бөлек киіп алмасаң, сені ұрады. Короче, маған ана железный алтынды бер. Сен ұр. А, сенде не бар ғой, штаны, все, все, все. Иә. Так, алдың ба? Түсіндің ғой да? Иә, ал. Кетті онда. Ух, достар, мына нубтың басы жасайды екен, достар, сіздерде. О, пингвин ба мынау, шошқа ма, шошқа ма, пингвин ба мынау? Қалай сотрудничество жасайды Павлин. мыналардан? Қабіле ғой ол. Типа мышканың оң жағын басам ба? Олай емес, короче, алтын тастайсың, саған рандомный бір зат береді. Слиток тастасам бола ма? А, кетіп қалған емес. Тастай емес. Кәдімгі чисто алтын керек па? Иә. Ой. Жарайды онда, кете берейік. Рандом нәрсе. Алтын слитогі бар ма сенде? Бар ма? Берші маған. Тұр ғой, көп қой Алтын менде. істеме. Берші маған. Кусочек золота деп тұр ғой. Қазір мен саған жасап беремін, сен, короче, ана шошқаға ауыстырасың. Давай, давай. Мә, төртеу жасалды. О, Ананы ауыстыр. Так, родной. Ананы бересің кәдімгідей. Короче, саған мә Ана, золото. тұр. Қолыңа алдың, короче, родной. Лақтырып жібермейсің, бері кел, бері кел, мына жаққа кел. Лақтырып жібермейсің, мына ауру. Не берді? Не берді? Білмеймін, не берген. Алтынды лақтыра берші, тағы тағы бірдеңе беру керек мынау. Тоқта, тоқта, сен ары тұршы. Мен мынаны лақтырайын. Тоқта, тоқта, тоқта. Артур. Артур, Артур, вообще Артур. Не береді екен мынау? О! Не берді? Гравий берген несі? Ой, Ну, жынды ма? екен ғой. Бер, бер, бер. Мә, тағы берейінші. Ұрма, ұрма, главный. Ұрмаймын, ұрмаймын. Так, родной, тағы не бересің? Достар, мына видео названиясын, в общем, шошқалармен сауда жасасық деген видео болады, в общем. Давай, да, тағы берейік. Е, нормально зат берші осы жолы, ё-моё. Кән, бермесе, ұрып өлтіреміз, нуб, дайындал. Не берді? Е, құр кет. А! Давай, нуб! Сделай, сделай, нуб, красавчик, все, кеттік, пошел, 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 Себастьян, Себастьян. Так, короче, в общем, Ешкім көрген жоқ, ешкім көрген жоқ. Так, маған да щит жасап алу керек негізі, нуб. Келесі бөлімде жасай саламыз, малка, осы соңғы жағында. Давай, давай. Қайтамыз ғой, короче, өзіміздің жаққа. Так, мына жақтарда болды ма, мына замок заброшенный ба, немене бәле? Негізі бара жасап беруге де болады, менде оттар бар. Несі? Ана верстак бар дегендей. Ма? Щит па? Иә. Ой, әкел онда, щит жасап бер. Сол бол. Ой, красавчик нуб. Достар, сіздердің де осындай нубтарыңыз бар ма? Мен қасымда нуб дейтін кәдімгідей прош. Давай. А, принцка сирен. Так, короче, В осы общем, осылай. Атымыз ауысатын болдық қара, Ринат. Ей, жоқ, ей, Сен мен промын, нубсың ғой? сен про, мен промын, сен нубсың. Бұл заңдылық, бауырым. Қаяқтасың, ей? Еба, ана жер не? Достар, давай мынаны шейдермен ойнайын ба мен? Қар көрейінші шейдермен. Шейдер қосайын ба? Нуб. Қос. Достар, короче, қазір шейдер қосып жатыр Майнкрафтқа. Мә, бұл аяқ дейтін потолок болатын шығар. Достар, айтпақшы, комментке жазып кетіңдер, осы момент көріп отырсаңдар, шейдермен ойнайын ба, шейдерсіз ойнайын ба, соның бәрін коммент ойнамаймын, ал ойна нормально, комфортно десеңдер, достар, мен шейдермен ары қарай ойнауды жалғастыратын боламын. Так, все. Короче, о, шейдермен кәдімгідей бөлек көрініп, мә, ана аяқ дейтін зың болып қалды, достар, қараңдар. Шейдермен қалай көрінетін, аның бәрі зың просто мына нубтың да беті. Так, кеттік, е, нуб. Так, опа, опа, опа. Шейдер қысырған кезде әжімдерім көрінбей қалған шығар, иә? Жой, күшті болып қалдың. Болдым. Мә, ана жерге. Ох, Үй! айырады. Ана жаман уронды көп алады. Ойбай, ойбай, қаштық, қаштық. Лукпен айыр, лук, лук берген едім ғой. Менде зат, менде оқтар ма? Мен айырамын. А, 29, 29 оқ бар екен. Балалар шығар, балалар шығады ғой мынаның бәрі. А, болды, көрдің ба? Нубиараларды төменге түсіріп жібердім. Е, бопты онда, кеттік. Промын ғой мен. Мынау лава ма или андай несі ма лаваның? Типа, әйнек сияқтысы ма? В общем, короче, ода. Кеттік, е, дальше Е, в общем, жылжи берейік. Лавадан жеңіл нәрсе ол. В общем, короче, оның қасына тұрып барсаң жанасың да, отырсаң жанбайсың. Баняға керек зат қой, баня. Еба, салып. достар, мынаған қараңдаршы, мынау. Ойбай, ойбай, ойбай. Еба, шақтым қалған ғой. Достар, қараңдаршы, не деген мынау? Мә, достар, қараңдар, просто зың ғой мына жер. Кәдімгі нуб. Келді. Бұл негізі білесің ба? Бұл негізі білесің ба? Майнкрафттың тозағы ғой. Ей, оны айтып тұрған жоқпын, шейдерді айтып тұрмын. Мына жақ кәдімгідей андай зың көрініп тұр ше. Кәдімгі андай сап-сары, жап-жарық болып тұр да мына жақ. Еще құршы. Әсін ау. Ринат келмей тұрған кезде тез тез мына жақтан алтындарды ұрлап кет. Е, маған айтпай не алтындар алып отырсың? Қаяқтасың, е? Е, ешак, бері келе. Қалай барып алдың ана жаққа? Мен пинг болып қалғанда не істеп алдым мен сені? Достар, короче, шейдермен түсіретін сияқтымын. Қараңдар, достар, ана өзіміздің әлемімізге барған кезде, достар, көрсететін боламын. Қараңдар, просто, просто мынандай вид деген, бірақ Е, нуб, маған телепорт кел, давай. Тупой. Магия қара. Тұр, ей, мыналарды өлтіріп тастайын. Ей, мыналар жестко қыпыламады ма? О, все. Ой, нуб, көтің жанып жатыр ма? Бағана күліп жатыр едің ғой, көтің жанып жатыр ма? Көтің жанып жатыр ма? Уже Маған күліп жатыр едің ғой. Көт жану, анау мынау дейтін ауырмайды да ма анау? Так, мынау золото ма? Жоқ. Мынау не? Золоченый чернит дейді. Мә, мына жер дейтін, достар, ебать. Бірақ жаман, достар, мына жер. Бірақ Майнкрафт шейдердің арқасында керемет вид болып тұр, бірақ. Міне, міне, сундук таптым, сундук таптым. Айбай, өлдім мен, давай. Телепорт келе саласың ғой. Ей, ананың ішінде незерит бар, прикинь. Ринат. Незерит. Тоқта, тоқта. Көрдің бе анасы? Бауырым. Мә, аштым, аштым. Незеритті Ебать. қайтадан қойдым сен. Ана незеритті Мына көрдің бе? золотосын ұрласаң, атака жасамай ма? Білмеймін, бәрібір ма. Мынау не? Атакасы. Е, мына зол, маған мечі не істеп тұр, ей? Жо, жо, бауырым, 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 болды, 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 тынышталды, тынышталды. Родной, родной, родной. О, все. Ей! А, бүкіл золотымды қайтар деп тұр ғой примерно маған. Е, малсың ба, е? Қайтармаймын Болды, десе ала золото, қайтармаймын десе золотаңды. Менікі болшы. Шошқаның етін не істеп жүр мына жақта? Білмеймін. Достар, шошқаның Е, мына еті. незерит- Обсидиан анау мынау алып алайық. Ей, незеритті алмаған несі сен қуа дегенсің. Нақысын дұрыс па. Өлі, сен ше, білесің ба, алмаздан да мықты нәрсені алмадың ғой, незеритті. Кәні ол, кәні ол, незерит деген қайсысы? Сен уже сундукты сындырып жібердің да, сосын мына лаваға түсіп кетті, тупой. Не ол вообще? Мал, незерит деген не екенін білмейсің бе? Білмеймін. Незерит деген не екенін түсіндіріп жазып жіберіңіздер Ринатқа, короче, комментарияға. Короче, каменный кирка, мына жақта зачарованный золотой топор тауып алдым. Так, обсидиан керек болады бізге тоже. Скум магмы деген не? Скустық магмы деген. Білмеймін. Так, все. То дальше жылжи берейік, достар. Керемет прохождение болып жатыр біздерде мына жерде. Керемет просто. Достар, мен шейдермен түсетін болдым, короче. В общем, сол кеттік, ну, кете берейік басқа жерге. Түсіретін болып қалдым десе, в общем. Шейдермен түсіретін болдым, ғашық болып қалдым мына видке просто. Мына шейдермен зың кетеді екен. Ей! Мен киркам сынып қалды. Не жарып жатсың? Мен емес қой, осман. Ойбай, ойбай, ойбай. Все, мына жерге түсіп жүреміз. О, все, кеттік дальше, дальше продолжаем. Ақ жүр ғой. Кім жүр? Үн жанау. Кім ол? Кете берейік. Алмайсың. Мә, мына қараңдар, просто мына жер деген бірақ өте жаман, сіз достар. Так, жүре берейік, біздің бірақ басымызда золото бар, бәрібір смело жүре береміз, мыналардан қорықпаймыз, короче. Так, незеракты. Шошқалармен сауда жасаймыз ғой бұл бөлімде. Кеттік. Шошқалармен до конца. Шошқалармен сауда жасауға бола ма, ана шошқалармен? Золотой, золотой не бар ма? Блок? Золотой блок бар ма? Кусочек, кусочек бар мына жақтан. Золото Золотой жасашы. блок жоқ па? Жоқ, золотой блок жоқ. Мұның бәрі. Мә, мына жерде қанша ол пингвиндер, а, пингвиндер жүр, келіп пингвиндерге барып келейікші. Ну. Пингвиндерге кеттік ау. Жүрсің ба? Асыға түсеу. Ну, Әжелеп келеді. секіре салайын ба? Тупой! Так, жігіттер, короче, в общем, тиіспейміз. Біз сендермен сауда жасауға келе жатырық, короче. Так, в общем, мына пингвиндер керек маған, роднойлар, в общем, 5 золотом бар. Сендер маған не бересіңдер? Мәселен, золото ау. Мен золото. Осы золотоларды ал. Е, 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 барыңдар, е, е, жа, е, уху! Жармаспаңдар, ей! Құрыңдар кет. Так, бір золото берейік. Анамен саудалас, мен мынамен. Өзің алып қойдың ғой сен. Мына біреу. А, екеуі де бір золото жармасып тұр ма, не, не? А, екеуіне де бір-бір золотодан беріп Екі қойдың ба? золото бердім ғой. О! Так, огненный заряд дейді. Албанский зат ол керек те емес. Ой. Так, родной, екеуіне тағы бір-бір золотодан бердің ба? Не берді? Толтырып тастадым, в общем. Не берді? Золотоларды үстілерінен Ойбай, ойбай, ойбай. болып отыр. Е, все, мақұл, Мына жылжи қасыма берейікші. Е, біз Қуасың ба? қайта қайта жолға спам пойнт хотя бір бәле жазып кеткен шығарсың, е, нуб. Иә, иә. Е, бопты онда. Так, короче, мына шетте дейтін прям мына шейдермен түсірем болды. Кеттік, кет тез. Кет, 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 жылжи бер. Шейдермен мына блок қалай көрінеді екен көрейік. Қарай. Потолок Ай. көрініп тұр андай. Мына жақта шетіне эффекттерді зың көріп тұр. Кеттік тез. Достар, видео ұнаса лайктаны басыңдар, әрине біздер дейтін жалғастырамыз, короче. Маған қандай зелье берген білесің бе ана шошқалар? Қойшы, зеле берді ма, Андай не зеле берді? Лаваға түскен кезде жанбайсың ана не. Қанша ол, қанша? Еба, ананы қара, ананы қара, ананы қара, атып көрейінші. А, не бігал! Все, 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 түсті, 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 түсті. Тупой! Мал, сен мені атып жібердің. Е, өтіп тастадым, прикинь. Оған екі ақ құны ғой, оның төрт ақ қыпсы болады ғой. Қойш. Мен оны бір Е? вообще айуан көріп тұрмын ғой. Так, короче, жылжи берейік, жылжи берейік. Мынаны киркамен сындыруға болады. Аха, тез тез сындырып тастайды екенсің киркамен. Ну, қаяқтасың, е, болса кесе тез. Мә, мына жерден қалай түсем, е? Түсетін бір жер бар ма мына жерден? Түсетін бір жер керек, жігіттер. Жігіттер, ойбай, ойбай, ойбай. Опа. Так. Достар, короче, мына жақтан бір бәле түсу керек. Ойбай, мына жақтан түсе аламын ба? Түсе алмасам, өлем. А! О, все, найс. Е, ну! Где ты? Ау. Қаяқтасың? Қазір мен күт, мен бір жер тауып алдым. Не жер тауып алдың? Қазір, короче, сол жерге екеуміз кіреміз. Қазір, қазір күте тұр мені. Аха, давай, давай. Так, короче, опа, опа. Достар, біздегі бір қамал дейтін бір бәлені тауып алу керек мына жерде ше. Сол затты. Оны, короче, оны келесі жолы табамыз ғой. Келесі жолы табамыз ғой. Бір жерді айналып жүрмін ғой мен, мына жақта адасып кеттім, прикинь. Ей, қайға телепортта Иә. жеттім мен? Ринат, Ей, қаяқтамын мен? Тупой, мен жерге түсіп, короче, жерге түсіп бара жатырмын мен. Мен саған бірдеңке айтайын, короче. А, все. Қазір мына жақта көп шошқалар болады, в общем. Мына жақта ана мына жер, короче, шошқалардың үйі десек болады, дәу. Қазір кеттік, менің артымнан жүр. Ықпын аз болса, түспе. Айбай, қанша қымт алып тастады, ей. Ана шошқалардың үйін қара, көрдің бе? Ана пингвинге бір золото берейінші тағы. Мә. Родной. Маған не бересің? Е, өзің алып қойдың. А, ойбай, өзім алып қойдым. Мә, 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 родной, родной, жылама. Сосын пиглиндерге жаман зат берсе де, ұрма. Мына жақта, білесің ба, пиглиндердің үйі. Қойш, жабылып кет. Қайрат сен. Ой, заряд берген жаңа. Е, пайданы золото ұрлаймыз ба? Не істейміз? Короче, беркелеу. Ух, ё, капитаны бізді адам екеуміз біліп қойды ғой, мам. Қара, мынау капитандар ғой. Е, капитан. Кәні, кәні. Жүр, түсе. Кеттік. Ана капитан. Қаш. Ойбай, ойбай. Қаяқтан біліп қойды адам екенімізді? Ойбай, ұрма, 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 ұрма. Ебать. Өлтіріп тастады мынаны. Брутальный пингвин ма? Қалай біліп қойды анау біздің адам екенімізді? Білмеймін ғой, сондай сезеді ол. В общем, короче, ондайларға, көрдің ба, жоқ, жақындама, в общем. Кет, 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 ну. Короче, ше, Астындағы, біз бұл жақтан достар, бүгінгі целіміз алтын ұрлап кетуіміз керек. астындағы алтындарды ұрлауымыз керек. Иә, иә. Бұл жақта еще сундуктар да болады. Сундуктар іздейік бірінші. Сосын алтындарды ұрлаймыз. Давай, давай, давай. Жүр, жүр. Ей, қайға түсіп кеттік, ей? Секірсем өлем ба? Аш. Тупой, өле бермеші. Біздерге так, так қазсақ. Опа, бүйтіп бүйтіп түсейік. Мә, мына жақта тоже тағы. Пингвиндердің капитандары қаяқта екен, не? Білемін ғой. Ар жақта жүреді олар. Көп. Айбай, айбай, айбай. А, мен көріп қой капитандар, қаш! Ұрма, ұрма, ұрма оларды. Бүткіл пиглиндер жабылып кетеді. Қаш, қаш, барынша қаш. Щит, мен қорғанып тұрмын. Не істеймін, не Иш, істеймін? иш, иш. Тыныш, тыныш. Ойбай! Давай, алып кет, алып кет, алып кет. Блоктың астын, блоктың астын. Қаш, қаш, қаш. Ойбай, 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 мынау мен көрмей тұрмын, қашып кетейінші. Төбеге салынып кетемін ау деймін. Өйтіп салынба. Жүр, ей, Ринат. Ау, келе жатырмын. Келе жатырмын. Бүйтіп құлатамыз. Ойнама, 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 ойнама. Бүйтіп құлатып тастаймын қазір бұны. Құлатып тасташы, өлтіріп тасташы вообще. Ана астына бір бәле қылып бару керек еді, нуб. Опа, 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 роднойлар, роднойлар, менің золотом бар, сендер маған тиіспейтін шығарсыңдар, е, че там, родной. Пингвин, мен саған бір золото берсем, маған не бересің? Мен құлатып жібердім. Ешкім көрмей тұрды мені. Так. Бәрі саған. Ананың хпсы деген қанша, еба? Әрең өлді ғой анау лаваның өзіне түскен кезде де. Все, все, ортасына түстім мен. Болды, мен лавадан өлмеймін, мен сондай зелье ішіп алдым. Тоқта, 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 родной, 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 родной. Давай, да, аналардың көзін көкшейтіп тұрып ұрлап жатыр, қарасаң аналардың көздеріне. Сорлар бізге. Кеттік, қаштық, қаштық. Екеуі келді ғой анау. Кет, кет, кет. О, сундук, сундук, қара, алмазный. Не зерит тұр. Кән не зерит? Ай, кім ұрып жатыр мен? О, Құри. Железный слиток, Мол. слиток деген. Железный слиток деп. Бәрін алып кетші, бәрін алып кетші. Ана 64 жаңа ағаш өсіретін ба, бір бәрін алдың ба? Незерит, міне, мынау незерит жасайтын мынау. Короче, саған көрсетейінші қазір түрін. Қара, ей, қаяқтасың? Кәні, Міне, незерит жасайтын осы. Қолын көрдің ба? қойшы. Незерит жасайсың осымен. Алтын мен незерит қосқан кезде осылай шығады. Мына бір е, золотолар алып алайын. О, рогатка, рогатка. Омшы адам. Аш. Кетші, ебаный. Ей, мен өлтіріп тастады. Ебай, тупойлар. Достар, нубқа телепорт па? Ой, ё-моё. Мен жынды ғой аналар. Нуб, не қай жақта жүрсің? Менде что-то қатып жатыр. А, все. Жақта қырылып жатыр мен олармен. Так. Так, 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 так. Мен рогаткам бар ғой, иә, главный. Все, рогаткам бар. Сундуктан ше жаңағы заттарды алып алу керек еді. Менде қатып жатыр жайлап. Жаңа сундук, тоқта, рогатка, рогатка, рогатканы қолыма алып алайыншы. Мә, анау ұзын ғой анау рогатка. Бүйтіп тұрасың да, Емес, ол арбалет ол. мен үшін рогатка. Жүр, кеттік ау. Паркур істейміз қазір. Ал тез тез аттасайық. Кетке. Е, мен күйетін болып кеттім ғой уже. Мен андай күшім бар деп ойлап жүрмін. Мына бәлені өлтіру керек еді. Папа, Ринат, Ой, мен де істей мен аламын. сені паркур істей аласың ба? Ай! Ой, Жоқ, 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 достар, достар. Өлдім ғой. Ат өлтіре салайын. Тупой, ну, Нормально. черт. Ой, бе, ам безебет. Ей, мыналар бізге келіп отыр, е, Ринат. Ойбай, ойбай, косяк па не? Кеттік, е, бол, бол, бол. Косяк дегенде жүр мына жаққа паркурге. Қатып жатыр менде. Қаяқтасың, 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 нуб. Ойбай! Опа, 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 опа. Кет, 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 кет. Бот, бот, болт, мына жақтан аларымызды алдық, енді кете берейік. Болды, жігіттер. Там, е, Бір ұрамыз да қашамыз да. Давай, ба, кеттік. До конца өлтіріп кетейікші До конца өлтіріп кетейік, натуре. Ойбай, ойбай, ойбай. Түрлері О, ұнайды всё. осылардың маған. Все, все, кеттік. Вообще түрлері жақсы. Төбеге көтеріп кетейікші, төбеге көтеріп кетейікші, просто локпен. Так, мына жақта, достар, керемет, бүгінгі видео керемет болды деп ойлаймын, достар, сіздерге ұнады деген ойдамын, әрине. Керемет просто, так, короче. Роднойларым тиіспейтін шығар, көрмеген шығар, біз аналар ұрғанымызды. Қаяқтасың енді, нуб? Ба, қашып кеттім. Сен спам пойнттың қасына бар да телепорт алып тасташы мені, алып алшы өрін, мына жақтан шығуға желание жоқ. Баш, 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 баш. Так. Достар, короче, спам пойнттың маған жазып кеткен, соның қасына қазір барамыз. Оған дейін мыналардан қаша тұрайын, нуб. О. Тоқта, қай жақтан шықтық? Мен неғып бүйтіп жүре береді? Телепорт алған кезде. Все, достар, ал біз телепорт кеттік, нуб. Тез-тез. Давай, Незер әлемі, біз шықтық ал мына жерден. Короче, опа, бізде как раз, ойбай, ойбай, бізде как раз түн болып жатыр екен. Керемет, достар, керемет выживание болды бүгінгі күні, в общем, керемет зың болды, достар, в общем. Так, бізде мал бар, ана малдардың басын қосып, нуб, не істеу керек еді? Бала туғызу, бала туғызып, в общем, ножницы жасап, кровать жасау керек еді өзімізге. Аңғара, аңғара. Крипер тұрыш. Арбалетіммен пылқ еткізейін ба? Сен бір рет атамын дегенше, мен мың рет атып уже өлтіріп тастадым. Мал? Е, мал, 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 е, мал. Мал, е, е, болды, болды, өлтіресің, тупой. Черт, үйден шықты, үйден шық, үйден шықтым зато. О, менің үйім, не деген керемет болса, қараңдаршы, біздің үй ғой, короче, мынау, біздің үйіміздің алды. Прикинь, мен не Эндермен тауып жүр. алдым десе, қазір мен саған дүрбі жасап беремін, родной. Ой. Е? Қара, қара, қазір мен саған дүрбі жасап беремін. Қана үй. Бір саққа кіреміз. Ай, мал. Все, құлап тастайсың, короче, өйстіп. Мен саған ше дүрбі жасап беремін. Жасаса енді. Жаным осында кішкене. Мынаң уже балалар бар екен ғой, иә, базар жоқ. Мына үйге кіргізбей құрсын. Шығарып таста мынаны. Ой, пш, пш, пш. Все, кірмеңдер. Мына, бір бала үйге кіріп кетті ғой. Мақұл, жүре берсінші, біздің үй мал қора ғой онсыз да. Тек заттарды сақ қоямыз. Так, өйстіп, өйстіп. Достар, бүгінгі біздің выживаниеде жинаған заттарымыз осы. Мә, не деген керемет. А, лақтырдым. Дүрбіні лақтырдым саған. Если чё. Ал. Қане. Так, дүрбі. Е, бұй! Мынаны қараңдар, достар. Мә, достар, короче, Эндер Край ма не, сол жаққа барамыз енді, достар. Жасау керек ол жаққа да порталды. Бірақ, достар, ол үшін біздер дейтін ана әлемге қайтадан барып, в общем, не, мына эндерменді өлтіреміз а. Бергеш, Қайсы бергеш. эндермен? Көзіне қараймын, қара, бері кел, бері кел, бері кел, мына жақта, мына жақта, мына жақта. Тоқта, қайсы, қайсы? Көзіне Өзім қараймын. өлтіремін. Ам! Все, все. Вот изи ғойшы, эндермен дейтін ғойшы. Ой, черт қойшы. Короче, достар, короче, бүгінгі видеода осындай болды. Ұнаса, лайктан да басып, арнаға жазылуды ұмытпаңдар. Сіздермен бірге болған бұл Ринат және де Нуб. Сау, сау болыңыздар, достар.